өзбекстанның бұқара облысында қазақтар көптеп шоғырланған бірнеше буын алмасып осы өңірге әбден бауыр басқан қандастарымыз жат елде жүрседе де қазақы қалпын сақтап қалған балалар өз тілінде білім алады той жиын өзге шаралар тегіз қазақша өтеді базар ауылында 300-ге тарта қазақ отбасы тұрады күнделікті аралас құралас болып сыйластығын сақтаған халық бір бірімен ағайын бауыр тату көрші ата бабаларымыз ақтөбе өңірінен келіп қоныстанған екен содан бері алтын ұрпаққа ауысты кіндік қанымыз тамған жер өзімізге ыстық дейді олар шалғай елде жасасақ та дәстүріміз қашқан жоқ қазақшылықтың қаймағы бұзылған жоқ медресе ең күшті осы бұхаранікі көп жерлерден келіп оқытып жатырда өзіміздің мына баяғы осы үлкен әулие міне қазір мына қанарбай аталар мына тұрмағамбет стіеуовтер жаңаы бектұр деген үлкен атақты кісілер баяғы жазған соның бәрі бұхараның медресесін бітірген кезінде өзбекстанға қыдырып келген саяхатшылар алдымен ат басын бұратын өлке зиярат туризмінің орталығына айналған бұхара аймағында қазақ мәдени орталығы бар оның жұмысы ешқашан тоқтаған емес әрқашан жергілікті қазақтардың қуана бас қосатын ордасы осы кезге дейін ұмытылмай келе жатқан ата бабаларымыздан келе жатқан салт дәстүрлерімізді келешектегі ұрпақтарымызға үйретіп келеміз мақсатымыз біз өзбекстан республикасында жасап отырсақ та өзіміздің қазақилығымызды қазақтық ұрп әдетімізді салт дәстүрлерімізді өшіп кетпеуі иә бұхара мен науаи тамды мен газли өлкесі қазақтардың көптеп шоғырланған мекені қазақ мектептері мен өзге мәдениет нысандары баршылық өз еліміздегі де еркін жүреміз бауырлас мемлекеттегі жоғар бейлік тарапынан көрсетіліп жатқан қамқорлыққа ризамыз дейді мұндағы ағайын базаркүл отыншиева өзбекстан